Ақтауда мемлекеттік рәміздер күніне туған жерім тұғырым атаумен патриоттар форумы өтті. Мемлекеттік қызметшілер, мәслихат депутаттар мен білім, денсаулық, мәдениет және спорт саласының қызметкерлері қатысқан шара туралы келесі сюжетте. Өскелең ұрпақты елін жерін отанын сүйуді бойына сіңіріп тәрбиелеудің маңызы өте жоғары. Бүгінгі шара соның айқын көрінісінің бірі. Патриоттар форумында қала әкімінің орынбасары ұлық мерекенің маңыздылығына тоқталып, көпшілікті айтулы күнмен құттықтады. Тек қана мемлекеттік ғимараттардың төбесінде ғана емес, әрбір кәсіпкерлік нысан болсын, тұрғын үй болсын, барлық жерде де осы туды әспеттеп, көрсетіп, насихаттап жүрмізді, біз қазір айтып жүрміз және баршаңыздан сұраймыз, осыған әрбіріңіз үлес қосуымыз деп себебі көк туымыз үйіміздің төрінде, көшемізде желбіреп тұратын болса, бұл насихаттың озық үлгісі деп айтамын. Мына жастарымыз ұйқыдан оянған кезде көк туды көріп оянатын болса, немесе мектептен шыққан кезде, балабақшадан шыққан кезде осы көк ту әрқашан желбіреп тұратын болса, бұл үлкен бір патриотизмнің озық үлгісі деп білемін. Форумда сөз бастаған спикерлер патриотизм түсінігі жайлы ойларымен бөлісті. Мәселен, теолог аудармашы Қазақстан журналистер одағының мүшесі Марат Сибасов көпшілікті отан сүйгіштікке шақырды. Біздің рухани жүрегімізде, рухани құндылығымыз, өзіміздің баяғы қанынан сіңіп келе жатқан дүниелеріміздің барлығы бізге жақсы сезілетін болса, біз қай жақта жүрсек те, біз өзімізді білімді ретінде, маман ретінде, спортшы ретінде мойындатамыз. Бірақ біздің ұлттық кодымыз ол өзіміздің қазақтығымызда, өзіміздің рухани дүниемізде, міне мәселе осыда, сен басқа нәрсемен ешкімді таңғалдыра алмайсың. Ал осы рухани құндылығымен сен өзіңді өзгелерге сыйлата білесің деп айтқым келеді. Оқу жаттығу қорытындысы бойынша үздік батарея командирі медалімен. Сондай ақ мерекелік жиында жыл патриоты номинациясының үздіктері анықталды. Яғни биыл көктемде еліміздің бірнеше аймағындағы су тасқыны кезінде қол ұшын созған жандардың еңбегі бағаланды. Олар білім, мәдениет, спорт, медицина, волонтерлік, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы бағыты бойынша ерекше ерлік көрсеткен азаматтар. Солардың бірі қалалық төтенше жағдайлар басқармасының инженері 24 жастағы Ырзабек Әнуарбеков. Ол 50 күн құлсардағы табиғи апаттың салдарын жоюға атсалысқан. 2022 жылы мамыр айында оқу бітіріп келіп, Ақтау қаласы төтенше жағдайлар инженер лауазымына тағайындалдым. Сол жылда 2 жылдан астам уақыт қызмет атқарып келем сол лауазымда. Алғаш төтенше жағдай туындаған кезде көшіп келген эвакуацияланған халықты ең алғаш 17-ші микрорайонда жатақханаға орналасу қызметінен бастадым. Ол жақта 10-15 күнде уақыт жүрдім. Атырау қаласы Құлсары қаласына кеттім. 50 күннің үстінде уақыт қызмет атқардым. Қазақстан халқын бүгінгі рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Туымыз көкте желбіреп, әніміз биікте шырқала берсін. Форум соңында патриоттық әндер шырқалып, көк туымыз көкке көтерілді. Гүлайна Мерген, Амангелді Тұрахмет, Дидар.